Жыл соңына дейін Түркістан қаласы әкімшілік іскерлік орталығындағы 11 нысанның құрылысы толық аяқталады. Жаңа ғимараттардың ауласы абаттандырылып, іші жиһазбен жабдықталып жатыр. Басқармалар мен департаменттер, конгресс орталығы, стадион жақында ел игілігіне беріледі деп жоспарлануда. Құрылыс барысымен танысып шыққан облыс әкімі Өмірзақ Шөкеев жұмысшыларға сақтық шараларын басты назарда ұстауды ескертті. Сондай-ақ құрылыс барысының бәсеңдемеуін жүктеді. Облыс әкімі Өмірзақ Шөкеев Түркістан қаласындағы қарқыны үдей түскен құрылыс алаңдарын аралап жұмысшылармен кездесті. Құрылыс барысын бақылап мердігер компания жауаптыларына бір қатар тапсырмалар жүктеді. Сапа бас назарда болуын міндеттеді. Әрмен қарай аймақ басшысы облыс орталығында салынып жатқан 5000 орындық ірі мешіттің құрылысымен танысты. Мұнда екінші қабаттың монолитті каркастары тоқылуда. Былтыр құрылысы басталған мешіт көрші Өзбекстан елінің Түркістанға тартуы болатын. Мешіт ішіне 5000, оның маңына тағы да 3000 адам саяды. Сәулет кешенінде кітапхана, конгресс-холл, ғұрыптық бөлмелер, 180 орындық медресе, асхана, спорт алаңдары, автотұрақ пен субұрқақ болады деп айтылғанды. Ал Шымкент қаласының сыя, ғылыми әмбебеп кітапхананың сыртқа және ішкі әрлеу жұмыстарын жүргізу еді. Темір конструкциясын монтаждау және бетондау жұмыстары әлі де жалғасып жатыр. Түркістанда әкімшілік іскерлік орталығына жапсарласы салынған үй-жайлар мен паркингі бар заманауи зәулім үйлердің құрылысы биыл пайдалануға берілмек. Өмірзақ Естайұлының тапсырмасына сәйкес көп пәтерлі тұрғын үйлердің қасбеттері тұтастай ақ түсті травертин мен ақ мәрмәрмен қапталуда. Түркістан қаласы әкімшілік іскерлік орталығында 7, 9 және 12 қабатта 5600 пәтер, 89 тұрғын үй құрылысы мемлекеттік бюджет есебінен салынуда. Жыл қорытындысымен 7 қабатты 24 тұрғын, яғни 1452 пәтерді пайдалануға бермек. Кезекте тұрған әлеуметтік осал топтарға және көппалалы отбасыларға 450 пәтер, мемлекеттік қызметкерлерге 1000-нан астам кредиттік тұрғын үйлер тапсырылады деп жоспарлануда. Гүлнар Асқарқызы, Олжас Байтуов, жаңалықтар.